Достар, ассаляму алейкум, біліп жүрімгі жазыламыз, я Яндекс, жалпы Яндексте курьер болып жұмыс жасауға болады, я оған ешқандай вложение керек емес, я қазір бұл жерде мен таксопарк болады, я мен қа үйретем алдағы уақытта қалай, ну, таксопарктар ғым, так, атпасар дейтін, я күніне бұл жерде енді жоқ деген 2-3 мың теңге табуға болады. Я жай ғана жүріп. Так, мен енді Алматы мен Астанаға байланысты айтып отырмын. Басқа қалалардан табуға болады, бірақ мен гарантия бермеймін. Ол жақта 2-3 мыңнан күніне табуға болады. Табуға болатын болар 2-3 мың, бірақ Алматыда 4-5 мыңнан табуға болады. Я, мысалы, міне, қараңыз. Так, 11-ші қараша, 10-ші қараша, міне. Яғни ешқандай вложение жасаған жоқпын мен, тек қана таксопаркке тіркелдім. Я. Қазір таксопаркқа қалай тіркелу керек екенін айтамын. Бізге OLX керек, я, енді вакансиялар бар ғой ішінде. Так, мына жерге я курьер деп жазайық. Курьер. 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 Так, міне мына жерде көріңіздер, кез келген неге қалаңыз таңдап, кез келгеніне WhatsApp-пен немесе офистеріне барып тіркелуге болады. Күрделімін дейді. На жерге уже я звандап, звандап. Я уже 15 минуттан кейін уже жұмысқа кірісуге болады. Сіз документ жібересіз. Не обязательно офистеріне барып. Көріңіздер ғой, егер велосипед болмаса, мен мына жерде велосипед, мопед болмаса, мыналар болса вообще күшті, көп ақша табуға болады. Мыналар болса, а мына жерде бана 3-4 мың теңге табуға болады. Так, так, хит-хантер деген тоже банады, таксопаркке кіруге болады, неше түрлі. Я мына хит-хантер деген приложение тоже неше түрлі неге атклюкін сөйтіп, курьерлік жасауға болады, я көріңіздер ме, дым вложение жоқ, тек қана телефоныңыз интернет болса болды. Так, біліп жүремін жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз, өтініш лайк бассаңыздар мен қуанамын, подписаться бассаңыздар, риза боламын, қызыл кнопка бар подписаться деген. Таксопаркқа қалай қосылу керек екенін білеміз. А содан кейін Яндексте қалай жұмыс жасайды десе, біліп жүремін де бар. Оңай, вообще дым қиындығы жоқ. Так. Я мен сіздерге көрсетіп отырмын уже қанша ақша табуға болады. Келесі бізге InDrive керек. InDrive деген приложение, бая InDriver ғой. Бұл жерде тоже курьер болуға болады, тоже дым керек емес. Пеши деген бар, иә. Бұл жерде оңай, сол бана документіңіз керек, удостоверение фотоға түсіз болды, сайт водителім деп уже. Еще түрлі заттар алып апаруға болады. Так, мен жанында сайт водителім деген бар. Я басында енді сіз удостоверениемен тіркелесіз, айттым я, оңай тіркелу деген. Так. Служба поддержки с рахтаром успокоилась. Курни заружим им на заказ аллат не думаешь. Маган уже заказ мне свободен был. Тут все мои заказы аркилет типа мне надо. А маган тогда уже не гид сугрейки, да, фото. То, те уже бы надо. Не дим вот фото от сугрейк. Так, на заказ курни заружим, сало улицу Хумангаздан. Жоқ бұтты қарастайдан іздеп отырмын, менден 2 километр іздеп отырмын. Көріңіздер ме, заказ жоқ баға. Так, мына жерде доходы. Менде доход ана жылы жасағаным ғой, содан ғой. Міне мына мен доходтарым. Мен пополнение жасадым, 7% алып тұрады. Ал мысалы Яндексте 21-22% алады сенің доходыңнан, а мына жерде 7%. Бірақ Яндексте сразу заказдар көп түседі. Білмеймін, сіздерде басқа, мысалы Атырауда может InDriver атақты наоборот. Ал Атырауда, ну тағы қараңыз, мен уже 1,5 теңге заработать ететінден пакет тасыйм. Микроэн Жандосовта, Жандосов көшесіне Жас қанатқа апарып тұрады. Мен уже оны алатын едім. Міне мен үлкен сынасын маған мысалы бармайды мың жарым. Мен уже 2 мың теңге предлагать ете аламын. Басам. Міне уже 22 мың теңге предлагать етіп отырмын. Мен 2 мыңға алып. Йо-мое, алып қойыпты.
байқамай қалды едім. Ёмай. Ұят болды негізі, көрдіңіздер ма? Негізі күшті. Клиенттен ұят болды. Десе, өзім қызарып кеттім. Көрдіңіздер, 2000-ға даже адамдар алады. Бірақ енді тез-тез отказ бердім ғой, ең бастады. Оның уақытында алған жоқпын. Көрдіңіздер, 2000 теңгеге заработать ететін едім. Мысалы, жас қанатқа маршрутпен бара қоямын қазір. Алматыда жүреді маршрут. Болды, 2000 теңге заработать ететін едім. Осыны бақылап отырасыздар ғой. Индрайверден де жақсы ақша табуға болады, анадан да жақсы ақша табуға болады. Так. Индрайверде просто заказ аз деймін Алматы бойынша. Ал Алматы бойынша айтамын. Яндексте жақын жерден түседі. Ал Индрайверде қараңыз, 2,15 км бірінші алып кетуің керексің, сосын тағы апаруың керексің. Үлкен уақыт ол кәдімгі.